Саламатсыңар бі балдар. Құтманды үгінің өрменін. Барыңарға жағымды манай қалайм. Қырғыз тілі сабағызды баштайбыз. Оқу құралдарыңызды даярдап, көңіл бұрып отыруға чақырам. Бүгін емне жөнінді сүйлешіміз. Келгіле анықтап балалы. Ребустағы атылған теманы тапқыла. Сүреттергі көңіл бұрғыла. Қызыл түскө көңіл бұрғыла. Қана балдар, сілердің жоуыңар менен дал келетпекен? Жаз мезгілі. Бүгін сабақта жаз мезгілі туралу сүйлешөбүз. Бүгін сабақта қантип, қандай деген сұроого жооп бергенди үйрөнөбүз. Жаз мезгилинде кандай өзгөрүүлөр болору тууралуу айтып беребиз. Жакшы көргөн мезгилибиз жөнүндө жыйынтык чыгарабыз, айтып беребиз. Келгиле, бүгүнкү активдүү сөздөр менен таанышып алалы. Жаркырап, жаркырап тийип турат. Жаркырап тийип турат. Эмне жаркырап тийип турат? Күн жаркырап тийип турат. Пайда болду. Пайда болду. Эмне пайда болду? Байчечекейлер пайда болду. Ишембилик. Ишембилик. Мектепте 10 апрелде ишембилик болот. Кийинки сүрөткө карагыла. Уя. Уя. Келген куштар бийик дарактардын башына уя салып жатышат. Акташат. Акташат. Эмне кылышат? Бактарды акташат. Сүрөттөргө карагыла. Артта калышкан жок. Артта калышкан жок. Окуучулар да артта калышкан жок. Балдар, бул эмне? Көчөт. Көчөт. Балдар эмне кылып жатышат? Бакчага жаңы көчөттөрдү тигишет. Сөздөрдү окугула. Жазга тиешелүү сөздөрдү тапкыла. Байчечекей, талаа иштери, канаттуулар, муз, сары жалбырак, кыш чилдеси, жай чилдеси, үрөнсө билет, көчөт тигишет, жер айдашат, уя салышат. Кайсы сөздөр? Салыштыргыла. Жакшылап көңүл бургула. Текст менен таанышабыз. Белгиленген сөздөргө суроо бергиле. Жаз мезгили. Жаз да келди. Күн жаркырап тийип турат. Байчечекейлер пайда болду. Келген куштар да учуп келишти. Алар бийик дарактардын башына уя салып жатышат. Тракторлар талаага чыгышты. Дыйкандар жазгы иштерин башташты. Окуучулар да артта калышкан жок. Алар чарбакта эки топко бөлүнүп иштешти. Арыктарды тазалап, жардам беришти. Алар жашылчаларды байкоо жүргүзүп, өстүрүшөт. Жаңы көчөттөрдү тигишет.
Эски дарақтарды ақташат. Балдар, келгіле текст бойынша тапшырмаларды атқаралы. Сұрау бергіле. Күн жарқырап тиіп тұрат. Алар чарбақта, бақта екі топқа бөлініп іштешті. Алар жашылчаларды байқо жүргізу өстірішет. Күн қантип тиіп тұрат. Алар чарбақта қантип іштешті. Алар жашылчаларды қантип өстірішет. Сілердің түзген сұрауларыңар менен дал келді бе? Дал келген болса, азаматсыңар. Келгіле балдар, оқуған текстіңіз бойынша сұрауларға жауап берелі. Ешікте қайсы мезгіл? Жаратылышта қандай өзгерулер болды? Дыққандар емне қылып жатышат? Оқушылар қандай жұмыштарды жасап жатышат? Асилер, емне іш атқарып жатасыңар? Келгіле, салыштыралы. Силердің жоп тұрыңар мен дал келді бе? Байқағыла. Ешікте жаз мезгілі. Күн жарқырап тиіп тұрат. Дағы қандай өзгерулер бар? Улантқыла. Дыйқандар талаға чығышты. Оқушылар екі топқа бөлініп іштешті. Сілер емне іш атқарып жатасыңар? Үлгіге таянып, айтып бергіле. Келгіле, сүретке қарағыла. Сөздерге сүйлем түзгілі. Саваққа кечігіп, шашып бара жатат. Қантип бара жатат? Шашып бара жатат. Құштар қантип ұшып бара жатышат? Сүйлем түзгілі. Құштар топ-топ болып ұшып бара жатышат. Арықта су қантип алып жатат, балдар? Арықта су шылдырап ағып жатат, десек болу бұл? Құштар қантип ұшып бара жатышат? Құштар қалғып ұшып бара жатышат. Кейінгі тапшырманы атқаралы. Керекті сөздерді қойып, сөйлемдерді толықтағыла. Күн қантип тиіп тұрат? Үніңірді шығарып оқуғыла. Жамғыр қантип жауап жатат? Балапандар қантип оздорын ашат? Байшечекейлер қантип ашылды? Жеміш бақтары қантип гүлдеді? Құштар қантип ұшып баратышат? Балдар қандай іштеп жатышат? Арықта су қантип ағып жатат? Келгіле балдар, атқардық кейінгі қадамға өтелі. Үлгіге таянып, айтып бергіле. Мектепте қандай жазғы жұмыштар бар? Сілер қантип жардан бересіңер? Үлгіге таянып, айтып бергіле. Сүреттерді пайдаланғыла балдар. Емне қылып жатышат? Өз алдың арча аңгеме түзгілі. Сілерге жаз мезгілі жағауы? Жаз мезгілі емне үчін жағат?
кошумчалап жазгыла. Көңіл бұрғыла. Экранға жақшылап қарағыла. 10 апрельде болы тұрған ишенбелікке чақыру. Таза айыл аталышында өтет. 10 апрельде болы текен. Жақшылап танышқыла. Емесе балдар, өз алдың арча атқару үшін тапшырма. Силерда, өз айлың арда, көчің өрді, жемектепте болу тұрған, ишенбелікке плакат даярдағыла. Экранда берілген шілтеме арқылу жасағыла. Кейінгі өз алдынша тапшырма. Сүреттерді пайдаланып, әңгеме жазғыла. Өз алдынша атқаруға берілген тапшырмалардың бірін ғана атқарып, сауақ берген мұғалімдерге жібергіле. Балдар, бүгінгі сауақты жиынтықтауға кезек келді. Келгіле, бүгін сауақта емнелерді үйрендік. Есіңізге салып, жиынтық шығаралы. Қан тип, қандай деген сұрауларға жауап бергенде үйрендік. Жаз мезгілінде қандай өзгерулер болары туралы айтып бердік. Жақсы көрген мезгіліміз жөнінде жиынтық шығардық. Айтып бердік. Сабаққа түшінбеген сұраулар же тапшырма атқаруда қиналсаңар, теле сабақты қайталап көргілі. Сабақ берген мұғалімдерменен байланышқыла. Көңіл бұрғаныңар үшін чоң рахмат балдар. Саламатта қалғыла.